Коронавирустан көз жұмған қазақстандықтарда еске алу шарасы Қытай астанасы Бейжіңде де өтті. Бұл күні Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы мемлекеттік туымыз төмен түсірілді. Осы құрылымның бас хатшысы Владимир Норов қазақ жұртын сабырға шақырып, үкіметтің COVID-19-мен күрестегі қадамдарын жоғары бағалады. Дипломат елдегі жағдайдың тұрақталуы әрбір тұрғынның санитарлық талаптарды қатаң сақтауына тікелей байланысты дейді. Сосын пандемиямен күрес жолында ұйымның қазақ еліне қолдау көрсетуге дайын екендігін жеткізді. Коллектива секретариата Шанхайской. Көп ұлтты Шанхай ынтымақтастық ұйымы ұжымының атынан қазақ еліне елде жарияланған ұлттық аза тұту күніне орай қайғырып көңіл айтамыз. Болашақта бұл қаралы күндер ұмытылып, қазақ халқы және әлем жұртшылығы қалыпты тіршілікке оралатын болады. Эпидемиологиялық жағдайдың қиындығына қарамастан, дәрігерлер ерлігі, медициналық қызметкерлер мен еріктілердің жұмысы аса құрметке ие. Бұл біздің заманымыздың шынайы батырлары. Пандемиямен күрес жолында ақ халатты абзал жандар, кәсібилік, ерлік, табандылық, бауырмалдық көрсете білді. Бұл орайда біздің ұйым коронавируспен күрес жолында Қазақстанмен бірігіп, әрекеттенуге әрдайым дайын екенін айтқым келеді.